Қайырлы күн, ұстаздар! Өздеріңізбен әдеттегідей Сандуғаш Қадыргалиевна. Бүгінгі амал мерекесі құтты болсын. Бүгін сіздерге балабақшадан 5-ші сыныпқа дейінгі балаларға арналған тегін жұмыс парақтарын ұсынатын арнайы сайтпен таныстыратын боламын. Ол үшін біз Google-дың іздеу жолағына K5 Learning деп жазамыз. Осы кезде ең бірінші тұрған сайтқа өтеміз. Бұл сайт бізде ағылшын тіліндегі сайт. Біз әдеттегідей мышканың оң жағын басып перевести қазақ тілі етіп ауыстырып алсақ болады. Міне жазылып тұр бізде. Балабақшадан 5-ші сыныпқа дейін оқу, математика тағы сол сияқты пәндерден тегін жұмыс парақтарын алуға көмектеседі. Бұл жерде ағылшын мұғалімдері, сонымен қатар бастауыш мұғалімдері тек қана жұмыс парақтарын жүктеп қоймайды, сонымен қатар тегін электронды кітаптарды жүктеп алуға мүмкіндіктері бар. Алдымен біз осы сайтқа шолу жасайық. Мына жерде сынып бойынша ең бірінші математика деген бөлімде бала бақшадан бастап 6-шы сыныпқа дейінгі жұмыс парақтары бар. Оның ішінде сандарды оқыту, санау, сандарды салыстыру. Әрине бізде жұмыс парақтары ағылшын тілінде. Десек те біз оны өзіміздің қазақ тілімізге аударып жасауымызға болады. Міне операциялар бар, көбейту, арифметикалық амалдар, карточкалар, жаттығулар, пайыздар, бүтін сандар, алгебра деген сияқты көп тақырыптарды қамтыған. Келесі оқу бөліміне өтеміз. Бала бақшадан бастап 5-ші сыныпқа дейін қамтиды. Және балалардың әңгімелері түрлі деңгейге арналған әңгімелер, түрлі түсінік жаттығулары бар. Одан кейін бала бақша деген бөлім бар. Ерте оқу, ерте математика, ерте ғылым деген тақырыптардан тұрады. Оның ішінде дыбыстар, фонетика, пішіндер, сандар, түстер, сөздер, түрлі түсініп оқулар бар. Одан кейін сөздік жұмыстары бар бізде. Одан кейін орфографияға арналған 5-ші сыныпқа дейінгі жұмыс парақтары және грамматика және жазу деген тақырыптар. Оның ішінде зат есім, етістік, сын есім, үстеу деген сияқты тақырыптарға арнайы жұмыс парақтары жасақталынған. Бірақ тағы да бір қайталап өтемін, ол ағылшын тілінде. Енді ең бірінші біз математика деген бөлімге өтеміз де, осы жерде мысалы өзімізге таңдаймыз. Бізде балабақша деген бар. Алдымен таңдап көрек. Кез келген бір жұмыс парағын таңдасақ, осылай бізде ашылады. Егер де осы парақ сізге ұнаса, мысалы мен қазір жұмыс парақтары деген папканы ашамын. Және де сохранить етемін осы жерге. Одан кейін мен мында Google-дан тағы да бір вкладка ашып, PDF Word деп жазамын. Сол жерге конвертируйте деген ең бірінші I love PDF деген сайтқа өтіп, рабочий столымыздан жүктеп алынған PDF форматтағы құжатымызды енгіземіз. Одан кейін бізге Word-қа айналдырып береді. Одан кейін барып біз оны қазақ тіліне аудара қоямыз. Одан кейін басқа бір парақтарға келейік. Мысалы, 5-ші сынып дегенді қарайық. Және операция деген бөлімнен парақты алып, үстінен басамыз. Осылайша дайын парақтар өте көп. Оны алып келіп, біз не істейміз? Міндетті түрде Word форматына аударып алсақ болады, немесе осы сізге түсінікті болса тілі берілген тапсырма түрі онда сіз шығарып оқушыларға бере берсеңіздер болады. Басқа да түрлеріне қарап көрек. Міне, көбейтудің қосымша парақтары дейді. Көбейту жұмыс парақтарын мыннан табуға болады. 6-шы сыныпқа арналған парақтарды қарастырайық. Бізде осындай көбейтуге арналған дайын жұмыс парақтары бар. Тек қана біз математика бөлімін қарастырдық, енді оқу бөліміне барайық. Оқу бөлімінің 5-ші сыныбын ашып, қарап көрейік. Түрлі тапсырмалар берілген, әрине ағылшын тілді ұстаздары болса, сіздерге ешқандай перевод жасамай пайдалана беруге болады. Одан кейін балабақша деген бөлімге келейік, сөздер және сөздіктер деген бөлімге келетін болсақ, не осылайша көп деген жұмыс парақтарын және vocabulary деген бөлімде бұл ағылшындарға арналған грамматика бөлімі бар, science деген бөлімді қарап көрейік, ғылым деген 3-ші сыныбына арнайық, ауа райы және климат деген тақырыпқа қарайық. Назар аударып қарайтын болсақ, мұнда жақсы-жақсы жұмыс парақтары дайындалған. Ең біріншіне тапсырмасы болады, бастысы екінші бетінде жауабы қарастырылған. Одан кейін ең соңғы бөлім бізде жазу парақтары әрине. Бұл енді қазақ тілі жазу парақтарын қамтымайды. Десекте ағылшын ұстаздары болса, оқушылардың каллиграфиясын түзеуге байланысты пайдалануға болады. Жалпы мен бұл жерде сайтқа тіркелмей отырмын. Себебі сайтқа тіркелетін болсаңыз, сіздің картаңызды сұрайды. Бұл енді тегін сайт болғандықтан тіркелмей жүктеп алуға болады. Ұстаздар үшін бұл да бір пайдалы сайттың бірі деп білемін. Сондықтан балабақша ұстаздары, сонымен қатар бастауыш сыныптары,
6 сыныпқа, 5 сыныпқа сабақ беретін ұстаздар осы сайттың мүмкіндіктерін қолданып көріңіздер. Әсіресе ағылшын мұғалімдер үшін өте пайдалы сайт. Бүгінгі видео пайдалы болды деп ойлаймын. Видеоға лүпіл басып, пікір қалдырып, өзге де әріптестеріңізге бөлісе жүріңіздер, кәделеріңізге жарасын.